ассалаумағалейкум аға армысыздар көрермен оқырман қауымдар ассалаумағалейкум құрметті көрермен бүгін тамыздың үші иә екі мың он сегізінші жыл біз сұхбатымызды жалғастырайын деп отырмыз аға жол жүріп келдіңіз қалай болып келдіңіз рахмет иә мынау жол жүргенде біз енді қазіргі менің жағдайымдағы бұл енді жол жүру бұл біздің енді қызметіміз кезінде дәуріш боласың деген тапсырмалған алған сондықтан бұл енді мына қазір ата жолындағы жалпы ата жолы дегеніміз қазақтың бүкіл халқына берілген бақ жолы ғой ата жолың бақ жолы дейді сол бақты қалай меңгереміз деген ә, соған қу, ө, сол бақты меңгеру үшін оны тану үшін ұғыну үшін ғылым керек сол ғылымды қалай сол ғылым мектебінің шаруасымен жүрміз оған енді өздерім осы ерлан екеуіңнің жәрдемдерің көп болып жатыр жалпы, жалпы қазақ халқын алғанда тұтастай алған кезде осы сіздердің осы ақпаратты түрде халыққа таныстыру халыққа осы жеткат ашып да, көріп аиә кейде чатқа кіріп қараймыз да. жақсы болады екен аға кеше мен де жол жүріп қайттым иә еоа бардым ресейге бардым орал облысына барып қайттым ғой. сонда бір жолда бір туыстарымды көрдім бәрімен амандасып мүшел жастан шығып жатырмын жаңағы қдегендей и сол елге барып әкешемнің басына барып құран оқытып құрбан шалып келдім жаңағы мүше жастан шығып ол дұрыс па негізі енді мынауіалып кел енді қырық тоғыз жас деген шығады да қазақта қырық деген сан бар ғой үйірмен үш тоғыз дейді мына қырық тоғыз атайды бұл қырық тоғыз деген жалпы ғиса пайғамбармен иманмен байланысты мына қырық тоғызыншы аят тұр құранда осы қырық тоғыз саны сондықтан ол иманды дейді сендер дейді мына ә, сендік үйде отыра бермеңдер деген жер кезінде іздеңдер деген бұл қазір туған туысқандарды аралау жаңағыдай құрбандық шалау зираттау осылардың бәрі сол иман қуаттарына жалғану болады мына қателік неден шығып жатыр қазір қателік мына біз сенімді иман деп алғанбыз иман деген ешқандай ол көбеймейді өспейді дейді иман деген ол көбейіп өсуге кәдімгі ғылым ғой ол ғылымның б жаңағы қуаты ғой иман деген ғылымның қуаты құпия білім бізге ол жоғалуға да тән ол өсіп көбеюге тән қабыл болсын алла тағала сол иманыңды күшейте берсін көбейте берсін ағайын негізі бүкіл адамзатты мазалап жүрген бақыт бақыт деген не өзі деген сондай сұрақ туады да ол ә, деген мәңгілік тақырып қой негізі біреу деген жаңағы бай болсам бақыттымын деп санайды біреу атаққа жетсем ба... деп санайды біреу деген билікке жетсем бақытты боламын дейді сол дұрыс па осы төңіректе әңгімеміз болса енді ол ә, бақыт деген сөзді ә, біз енді қазір қазақта қарап отырсақ бір, бір біріміз бірімізді түсінуден қалғанбыз да біреуіміз орыстың бақытын бақп дейміз біреуміз европаның елбасымыз мына отыз елдің жаңа бағын бақ дейді бұл бақ деген ол салыстырмалы түрде ұғым ғой әр ұлтқа әрбір жаңағы жер бетіндегі халықтарға өзінің ерекшелігіне өзінің өмір сүру несіне қарай сол бақытты берген бақытсыз ештеңе жоқ нәрсе ол бақыт деген деген ол бақт деген өзі түп нұсқасын тексеру үшін бәрі құраннан пайда болу керек та яғни құраннан пайда болғанда қазір айтады мұхамбетті жаратты ол алладан бұрын деп түсіндіреді да дұрыс нұрын сондықтан енді адамдан мұхамбеттің дәрежесі дее деп бұл ұғым жалпы дұрыс емес біз енді адамнан үлкен бола алмаймыз адам арқылының. бұл алқын негізінде дұрыс оны ә, және құранда ғым, ескерткен алла тағала әр нәрсені жұбымен пармен жараттым деген енді қазақта айтады жаңағы бас екеу болмай мал төртеу болмайды дейді бақ дегенді осындай жұп парменен түсінеді да ол жұп пар деген неге өзі сол мына сөздің де ұғым мұхаммед пайғамбарымыз айтқан мен бір сөзге үш төрт ұғымды сыйғызу келдім деген яғни ол ғылым мысалы ғылым деген нәрсеміз мысалы бір нәрсенің айтса мынаның ғылымы не деген кезде оны біз әрбімізің өзі білімімізге қарай әртүрлі түсінеміз да біреуіміз айтамыз біреу қасиетін айтамыз біреуіміз оның қаттылығын айтамыз ғылым деген не сол ғой енді біреуіміз бі оның жо... басқа бір әсерін айтамыз сон сөйтеміз сетем, сөйтеміз да жалпы келген соның қаттылығы соның жұмсақтығы соның осы беретін қуаттылығы осылардың бәрі енді ол ұғым ғылым болып шығады да ғылым деген сол енді бақ ғылымнан пайда болады сол оны қалай берді адамға деген кезде бұрын бақ деген ол мұхамбед болды құранда сол айтқан мен жер бетіне мұхамбетті шырақ рахмет түрінде жібердім деген яғни біздің шырағымыз осы қыз баламен байланысты жанымыз рахметіміз мына рухты меңгеруіміз осы осыдан пайда болды бақ соны енді құранда астарлы түрде былай ескерген Ада, адамға алла тағала жасатты ұны, сөздерді үйрет деген атау сөздерді атау сөздерді үйретті оны періштелерге айтты енді сендер осының мына қасиетін сипаттаңдар деген кезде жоқ депті біз сіздің үйреткеніңізден басқаны білмейміз деген періштелер адамға айтқан кезде адам оның қасиеттерің бәрін сөздің сипаттап берді деген енді қасиет деген не қасиет деген мысалы қазіргі әр адам не қандай жаратылыстың болсын өзінің қасиеті бар енді сол қасиетті біз соны сол дәрежеде соны түсініп сол өрінйа оның қадірі болады қасиеттің қадірі қадірін білу иә қадірін білу әр нәрсенің қадірін білу әр нәрсенің әр істің амалдың қадірін сен енді мысалы өмірге келдің бе сен осы өмірге келген қадірін білуің керек та не үшін келдің алла тағала сені қалай жаратты сенің көзің соны абай атамыз сы осы, осы жеті ғой сенің көзіңді мынау неғып тұрған қастың қорғап тұрған шаң түсірмей кірпігіңі осы неғыып тұрған осылардың бәрі алланың саған махаббаты ғой сен соның қадірін білдің деген қадірін біл айтпесе, сен қасың болмаса күнің көзің соқыр болады сол сияқты сен қолың болмаса сен мүгедек боласың соған енді сені өсін осы сені ішіп жесін деп жер бетіндегі хайуандарды жаратты бірін біріне өп, өсімдікті шығарды ол не үшін осының бәрі адам үшін яғни бүкіл алланың жаратқан нәрселерінің бәрін қадірін білуші алла адам адам болу керек та осы қадірден бар бақ бақ қарасын қадір дарсын дейді міне қазақта Қазақ. сонда қазақтың сөзінде қарап отырсаң енді қазір айтады да ғылым неден пайда болады қазір жаңағы қазақтың сөзінде осы құранның бұрынғы жаратылыстың несін сақтаған халықпыз мысалы орыстарда айтсаң мына шыны стекло дейді иә бір сөзді стекло дейді оконный стекло лобовое стекло бутылочный стекло стекло кете береді кете береді да а енді қазақта айтсаң ол мына әйнек дейді шыны дейді ә, әртүрлі мынау шыны ыдыс дейді осындай әр нәрсенің өзінде бір қазақта тұрған әр затқа өзінің қасиетіне қадіріне қарай біз ат қойған халықпыз да біз ат қоюға сондай халықпыз әр адамның өзіне қазір ат қойып аламыз да неше түрлі адамның өзінің сол ана қасиетіне қарай кейде бір жаман қоямыз кейде бір несіне қарамыз. енді осы не, осы бақ дегеннің өзі сол қадір Қадыр деген онды сол қадырдың әр нәрсенің қадырын білген кезде сол бізге нұр болып бізге ол қонады Я бақ қарасын қыдырдасын дейді Я қуат. енді ол енді немен байланысты қазақта айтады енді оны үш байлық дейді міне қадірді бірінші байлық денсаушылық дейді яғни денсаулықтың қадырын білмесең сен бай емессің ол әнн денсаулық ж бол жоқ ол тән, тән ол... ол... саулық болады Құрсын. ақыл мына біздің өрісіміз жанымыздың рухымыздың бәрі саулығы нан алады да осы үш нәрседен денсаулық құрыалады тәннің саулығынан жанның саулығынан біздің малдық қуатымыздың саулығынан тазалығынан осы үшеуінен мал жаның аман ба деп қазақтар амандасады ғой Біз, бізде денсаушылығың жақсы ма деп сұрамайды міне бізде денсаулықты не дейді мал жаның аман ба дейді қарашы қазақта сен мал жаның аман болса сен тәніңнің саулығы болған. осыны қазақта бір ақ сөзбен түсіндірген денсаушылық дегенді мал жаның аман ба деп амандасады міне денің сау ма деген сөз ғой ал енді тікелей денің сау ма десе ол кезде біз оны ақылдың сұрағанымыз да сенің ақылың дұрыс па деген сөз ғой міне көрдің ба ол ақыл соның ішіне кіреді ғой денсаушылық ол ақылдан пайда болады ақылсыз адам ол бай болып бай болу ен ол жаңағы есту көру ақыл деген осы біздің есту көру ойлау сөйлеу қабілетіміз әрекетіміз не нәрсені де таразыға салып амал қылу да міне жақсы мен жа... ақ пен қараның жақсы мен жаманның арасын ажырату ол ақыл болды бізге не нәрсенің бәрі жақсы да соны енді ақылды қалай деген құранда айтқан сендердің жақсы көргендеріңнің ішінде жамандық бар жек көргеннің ішінде жақсылық бар міне ақылдың дәрежесі біз жұрттыңға қазір айтамыз ғой анау жаман мынау жаман ел билігі жаман жемқор жаман анау жаман бәрі бәр жаман қорқынышты. анау бір балдарымыз өз террорист болып кетті анау кетті дейді бірақ айналып келген олардың ішінде жақсылық бар ғой біз сол жақсылықты өсіруіміз керек та жамандық оымыз керек пайданы қандай жамандықтың өзінен біз пайда көруіміз керек негізіағ көбі қазір бақыт деп дүние табудд иә байлықты айтады дүние байлығын ә, көрсең жүгіріп жүріп -жұқ дүние табу ақша тапса ол деген ақылды ол бақытты өзін сезінеді ә. Солға сол ғой енді ол ол қалай мына ол бай болып келмеген адамдардың пікірі міне мына ол бай өріп келмеген адам бай Ө, жаңағы кедей бай болсам дейді бай құдай болсам дегенде сондай бол ол байдың соны айтып тұр ғой байдың да өзі арманы бар да ол құдай болсам дейді ол енді байлықты бақыт деп санамайды ол ана құдайлы құдайлық болысыменкелсем сонда мен енді ол бақыт деп санайды міне кедей енді анаған қарайды да бай болсам дейді байды бақыт деп санайды байлықты енді міне өзім шында мен дүние таптым байлықтың көрдім оның тұрақсыз екенін оның бір артында қиын екен өйткені әрбір күнім мен мысалы сол ақша тауып жүрген кезде мен таңертең тұраған кезде ойқыдан оянған кезде бірдемі жетпейтін деп оянамын да бүгін не табуым керек Ана қо, ақша табу керек ақша деген тұрып көп бірақ сол таусылып қалады деп уайымдаймын да ана қараймын санап қоямын да азайып азай сонда не істемесем екен деп енді оның ішінде қулық жүреді ғой енді ақша табу үшін сен қулық оның бәрін көп ақшаны табу үшін адам өзі таза еңбекпен табу мүмкін емес ана ақша көбейген сайын сенің анау қозғалысың да көбейеді мына қуатың беретін қуатың да шығын көбейеді шаршап сүрініп екі сағат қана ұйықтап жүретін едік та сөйтіп екі сағат ұйқы жететін тұғын бірақ соның бәріне ана базарда тұрған адамдар тоңбайды ғой байқайсың ба сен қалтырап барсаң базарда тұрған адам қуанып тұрады да ана ақшаның өзі қуат қой қызырып тұрады ақша түскен сайын сол соған тоңғанын білмейді мінекей осындай осындай жағдайда бұл да бір алдам сезім ғой енді түп алдамшы сезім ол алдамшы сезім енді осыны жарайды осыны мен енді мен өз басымнан бір тәжірибеден естіген болды да енді генерал екен да бір кісі келді ордаға іздеп мен түркістанға жіберіңдер деді мен айттым жоқ біз түркістанға жібермейміз біз әуелі қамшымен тазартамыз сосын мына жерде бесата деген бар соны その дәрет ненің бәрін その сонын қалай зираттауды үйретеміз сосын сіз сияқты тазарғандарды жинап алып біз неге түркістанға бірақ апарамыз деп соны жарайды онда мені қамшылаңдар деді қарасаң өте сондай бір керемет үлкен кісі мықты екен көрініп тұр да иә оның генерал әкім кейіннен бір соны қамшыны қамшыны алып біраз неқыған кезде была енді ашылды жүрегі сонда бір күні екеуміз отырып алып айтады сендер дейді да қазір мына біз енді қанша кедей тұрғанымызды көріп тұр ғой енді кедейлікпен тұрамыз бәрі сендер дейді да осы анау дейді байларды бақыт деп ойлайсыңдар дейді да иә дедім шын ғой енді қолың ұзын не істесең де өзім де кезінде бай болғанмын деп ана әңгімелеі сөйтіп түрттім сөйтсем айтды жоқ дейді мен дейді сендерге келу үшін бір астанадағы бір жолдасым айтты дейді да сен осындай ана жаман жаман автобуспен мен барып едім түркістанға сонан жолым ашып кетді сен н қиналып жүрсің ғой сен соны түркістанға бар деді сосын мен сендерді іздеп келдім деді біреулер сендер сырттай көрсеті солар дұрыс деп де кеті мен астанада деді менің бір жолдасым бар деді туфлине қарап машина мінеді деді ана қандай туфли киіп шықса шофер қарап тұрады дейді қызыл туфли кесе қызыл машина ақ туфли килсе ақ машина қара туфли кисе сұр туфли кисе сұр машина сондай иә енді сондай өз оның байлығында не жоқ дейді да бірақ енді дейді соның бақытсыз зек, бақыт екенін мен білемін дейді да енді қызық қала бастады енді қалай қалай деп сұрақ қойдым ғой айтыңыз енді деп сонда айтады оның бір екі қызы бар еді дейді екі қызы бар дейді сол екі қыздың үлкені дейді өздері келісті бір бай байға құяды деген рас екен бір баймен келісті құда болып сөйтіп екі қосты дейді екі жасты сөйтіп бір жылдан кейін ажырасып кетті дейді ажырасқаннан кейін дейді енді аналар дейді кеше жолдас болып жүрген бір бірімен байлықтың бір несі екен соғысып кетті дейді ана бір біріне қандай жаға аңдып отырады дейді қателік жіберсе біріне дейді, бір біріне таяқ тығып отырады дейді да қалай оны бірін бірін қай, тартып алу дейсің сондай болды бір үлкен жаулық болды соны әбден өз өзіиә енді сонан әбден, өз... yeah, әбден шаршады дейді ана жолдасымен де. Шар, шаршады сөйтіп жүргенде екінші қызы шымкенттің бір кедей жігітіне тиді дейді сонан дейді мен білемін ғой дейді ананың көзін жанып қуанған көзі мен арқамнан қағып қағып қойып қалай мен бақыттымын деп неғылады дейді да енді көрдің ба деп мен оны түсініп жүрмін дейді оның қа, неге қуанып жүргенін сонан дейді оған дейді анау кедей жігіт дейді тойын жасап берді да сосын фирма ашып берді өзінің несін неалып сосын үлкен бір сол астанадан катте салып берді астына джип мінгізіп бір жарым жылдан кейін келді да ана күйеу баласы келді да бүкіл құжат документімен ана бәрін кілтін бәрін бетіне лақтырып кетті дейді да анау лақтырып жіберіп ана қызыңды өзің қатын қылып ал деп айтты дейді ол аз қой дейді сонан ажырасып кетті енді ол кедей кіммен соғысады дейді оны бірақ дейді анан күрсінген кезде дейді мен түсінемін дейді да неге мен мынандай бақытсыз болдым деп айты сонда сен дейді сон анау сонда ол не ана әке ғой дейді мен оның жанын түсінемін дейді қызымды бақытты қыла алмадым деп қызым бағы ашылмады деп оған ана дүние басқа заттардың бәрі енді қызық емес дейді да көрдің ба оған ана менен отырып ана қызының өсіп өнгені керек деді ұлы жоқ болса дейді ана осында, осындай осындай мына қазір осы мына жүрген ба, ел басқарушылардың арасында көп дейді да осындай жағдай бұл енді сонда соғыстан ақ көрініп тұр ғой тоже байлықтың бағы емесеенұ қой енді жаңа айтып кеттін мына қазақта бар ғой бақ бірінші дейді аяққа қонады дейді сосын белге қонады дейді сосын кеудеге қонады дейді сосын иә сосын басқа қонады дейді да осындай сол қалай ол қадыр ғой дарайтын ол неге мына мынандай аяқ ғанад де мынандай нәрсені мен кеше осы адам өзі ақыл өскен сайын сенің өмірің бәрі бір қызық бола бастайды да өйткені сен айналаң толған қиқмет иә алланың құдіреті да сонан бір кеше бір дүкенге шықтым да бір шаруаменен қайтып келіп автобус күтіп отырып қалдым аялдамада түркеліп тұрмын қолымда енді алған нем бар айраным бар нем бар көтеріп қарасам ана бір кемпір отд таяғыменен ар жағында қазақтың шалы отыр бас иә орыс кемпір отыр орыс кемпір енді ол енді орыс емес енді ол ол жаман орыс яғни айтқанда шалбар киіп алған қолында таяқ шашы шайтан тұрған иә жаман, жаман енді орыс бұрын өзінің салтын ұстаған етекті болған не болған жаулықты болған өзінің несін салтын ұстаған ол жақсы қазақта да сол қазір жақсы қазақ жаман қазақ деп бөліп болады да жақсы қазақ кім мына жақсы қазақтың қатарында сені тақияң бар әйтеуір еркектік неңді болмысыңды ұстап жүрсің ал енді кіруге иә өзің өйткені иә сен ата сен ата салтың ғой енді дәстүрің ғой Құрың... соны ұстану сен енді жақсы қазақсың ал енді енді қазір енді жақсымын деп жүргендер көп мына бай болып не неп намаз оқып жалаңбас қол деген не олардың бәрі Құрың... жаман қазақ Құрың... Құры өйткені неге мен сосын анау орысқа енді жалғастырайын қасында қыз тұр ол да сондай бұтында шал бар ана ақсақ екені көрініп тұр сосын ана таяғымды бүйтіп ысырдым да анау отырдым араларынан кіріліп кірдім ана қарасам қасымдағы шалға бір қарап қойдым ол да аман жоқ сау жоқ екеуміз амандасқан жоқ қазақтың қазағы иә қазақ анау ол менің оны амандасайын десем ол меншал шал ғой енді ақсақал сақал жоқ ол менің шапанымды тақиямды тақиямды жек көріп отыр да жек көріп отырғаннан кейін мен оны амандасқан да жоқпын ана орыспен амандастым да сосын айттым орысқа айттым ана орыста дедім мен отыру себебім дедім де ысырып в нет деген ғой дедім да сөйттім да да деп анау орыс келсе кетті көрдің ба аяқта орыстан шығады дедім да аяқта дейдін онда шындық жоқ екен аяқта тұрған жамандық сіздің осы мынау мына ақсап жүргеніңіз бәрі аяқта тұрған күнәдан ғой дедім да анау анау бетіме қарады нет деп кіне бастады тұра тұрыңыз дедім не надо да америку открывать деп жаңағы орысша жаман орысшае не надо да, американы баяғыда ашып қойған бұл американский болезнь дедім да орыстарға келіп бұрын білесің ба оны орыста бабка деген болған дедім да осындай жаулығы бар кинодан көрсетеді иә иә деп, деп ана қуанып кетті да оны мақтағанда осындай керемет мына біздің ұқсас болған біз сондай бір, -бір бірімізге деп сөйттім де айттым енді енді дедім сізге дедім ана қызы тыңдап тұрып мына сондай қылып мынау тобыққа дейін етек кей, өсір дедім жеңнің бәрін жап дедім басыңа жылы орамал тарт дедім аяқ көрдің бе де? мен мәсімді көрсеттім де бүйтіп мынау іші жылы дедім мына іше үшінші шолқ бар дедім ондай болағанда де, сен ана түйе жүнінен несонда сонда тоқып киіп ал дедім аяғыңды киіп ал жылұстадым аяғыңды дедім сосын дедім қырық күнде сен бірінші құдайдан бейік түседі ана таяғын тастап өзің жүре бастайсың дедім де, өзің тігеп анау қол неылып кеі қыздың көзі қарасаң көзі жанып тұр да қызының деген, ұғып тұр көзі жанды ғой отпайды шығармай. от пайда иіс шығарма деген күнә деген неправда деген ол сасық иіс дедім сенде сондай неправда көп әбден дұрыс өмір сүрмегенсің деп әй тілімді біраунап жеткізіп мына жақтағы дейді тыңдасын деп отырмын да сөйтіплиә сонан отырып сол кезде ана қыз қайта қайтады анау анау подскажи как надо евать как надо одеваться деп сұрап жатыр да мына жыл тарту керек былай тарту керек деп депиә сөйтіп жатырмыз енді ана қуанып кетіп өзі зорға автобус қызы көтеріп мінгізе алмай соны маған қарап ана мойны артында маған дай бог вам здоровья деп мен айтып жатырмын бабка не беспокойся бог меня подарил здоровье это вам надо деп сөйтіп айқайлапкәдімгі ана жерде бір концерт сияқты болып кетті да анау кемпірмен екеу ортамыздағы диалог Ғы. сосын енді сол жерде менде бір ақат сезім пайда болды бұл мына бақ деген сол сезімнен ғой ол қандай сезім болды мынау ненің елбасының қыздар қаншалар ғой дариға назарбаева ба мен соның қыздарына түсіндіре алмағанды орыстың жаман кемпіріне түсіндірдім ау деп менде бір мақтаныш пайда болды да орыстың жаман кемпіріне түсіндірдім ау деп бірақ бір жағынан ішінде өкініш пайда болды орыстың жаман кемпірі біздің отырған ана министр бір нелерден әлдеқайда артық ау түсінігі деп ұғымдылығы міне бақыт деген сонда не адам атамыздан қайтқан ана сөздің атау сөздерің ұғымы не да оның қадірін айтып шықты деген міне бақыт деген содан басталады ал енді яенді аяқ деген жаңағы ғой сол аяқтың тазалығынан ол неге сол аяқ яғни киімге ким... бірінші мына киім дұрыстау керек пое по уму дейді ғой яғни бізге бірінші әуелі ойлану керек ойлану қабілет біз ойлану қабілетін көрсін сенің қазіргі мына бас киім киіп жүргенің яғни сен ойлану қабілетің сақталуы ол үшін бізде денеде біздің ана, ана бүйрек ең бүкіл ненің мынау машинада катушка зажигания деген болады ғой сол сияқты қуат беретін бізге денемізге от беретін бүйрек ұрықтың несі сол бүйрек денедегі оттың бәрін неқылып тұрады бірақ сол бүйректен ол от неден мочевой кислота дейді содан пайда болады да мочевой кислота сол денені аралайды сол жанады сондықтан енді біздің денемізден ана дәреттің исі шығады да неғылмаса жалаңаш жүргендердің үстінен сідіктің иісі шығады былайынша айтқанда ана сосын ашуланған яты ауыл сөзің ашуланғанда айтады ғой сідігің басын ашады дейді ғой мына ми мочевый кислота сідікпен жұмыс істейді сондықтан мына басты жабудың өзіне енді қарасам бала кезімізде мынандай болды мына үйде қыз болды ұл болды ана қыз сиып қойған кезде шешеміз шығар шығар көн дейді да біз Ол сүйсе аударып тастайды да сосын мен айтам ғой ана о, кеше анау пәлен інім сүйді ана неге оны неқылмайдыдесем жоқ дейді қыздың сидігі анау сап сары болып қалып қолады мен соны түсінбедім сол кезде оқымаған мен шешем қыздың сүйгенін міндетті түрде жуатын тұғын да болмайды жаман болады деп сөйтсем әйелдердің дәретіменен еркектің дәреті екі бөлек екен әйелдерде мына не мен немен байланысты еркектерде құлармен байланысты еркектердің мына бас жүргенде онша зиянсыз болатын себебі еркектерден дәреттен мына несіні хлордың иісі шығады айдала әжетханала көрсең еркектең әжетхананы көрсең хлор сасып кетеді да тұрады өйткені хлор секе әйелдерден келінше натрийдің иісі шығады яғни кір сабынның иісі шығады да кір сабын деген ол өте бір не нәрсе ғой натрий йодтың иісі шығады сондықтан енді қазіргі жалаңбас жүретін әйелдерден мына ол ашуланады не неқылады ана тамақ жылыды оның басынан сідіктің иі шығады да сідік сол сонда біз жалаңбас еркек пен жалаңбас әйел екеуі тастархан басында отырса ана өздерінің осы натрий менен нелер қосылады құлыр сідік қосылады үлкен жаман қуатқа айналады жылан мінекей сол сол жылан құрт нені біз қоса жейміз иіспенен міне дәреттің ай не ене ол иә оймен оймен бойлан біз с біз иіс деген ой ғой сенің үстіңнен сасық иіс шықса сенің жаман ойларың яғни неправда көп сенде сенде сөзіңде неңде ісіңде ісің үстіңнен жұпар іс шығатын болса онда сенде таза ойлана бастағаның яғни аллаға жетіп солай анықтауға болады да сондықтан оны әтір сеппей болады соны біз білдірмеу үшін киімменен сол сасы ысты керек яғни ол тек аяқта болмайды Қас, біз аяқтан жоғары көтеріліп кетеді ол сол сондықтан енді не істейді біз ана әуел бас жауымыз керек киіммен осы сол кезде бізде сыртқы өрісімізде жерге тартылу күш пайда болады ол неге біздің тәніміздегі әрбір клеткада әрбір тұрған қуаттардың сыртта өрісі болады сыртта бейнесі болады міндетті түрде айна қарайсың ғой айна қараңыз сенің бір. сол сияқты ол айнасы болады сол жеті өрісің айнаға түсіп тұрады сол жеті өрісің айна айнал сол сол айнада тұрған нәрседі бір уақыттарда алла тағаланың берген несімен нұры келіп тұрады төбеден нұр құйылған кезде анау сырғып жерге тартылады яғни абай атамыздың айтқан құлақтан кір бойдалай деп мына жақсы сөз құлақтан кіріп бойда жерге тартылып тұрады жерге кетеді сырттағы соның белгісі айнада өшірілді ма айнаны өшірді ма айнадағы нәрселер сенде іштегі нәрсе ол өзінен өзі жана бастайды яғни ол жұбынан айырылады жібінен жала бастайды іштегі күнәлерің жана бастайды сен өзің соны азық қыласың ол қуат қара қуат аяқта көп мысалы аяқта көп та сондықтан неді бірінші ана денеде сен басқа бақ қонатын болса сен аяқтағы қаралық бәрі баққа шабады бақ кеудеге бірінші бақ қонатын болса аяқта қарау сондықтан қазақта бар ең соңғы пайғамбарымыз ө, мұхамбеттің ө, бір жағынан аяқтың мәсиғы болып тұрған үние қазақта мәсі кию сақтау ө, аяқ деген ыдыспен бірге ғой ыдыс міне біздің ыдысымыз бүкіл қуаттың несі тағдырымызға берген қуат аяққа жаады біздің мына белімізге дейін қара ө, аяқ аяғымыз қара болады да жоғары жағы ақ болады міне ақ пен қараның арпалысы деген сондықтан біз аяқта қуат жоғары шықпау керек киімді киген кезде бізде аяқтағы біз қуат жаңағы мочевой кислота болып мына жоғарғы шықпайды яғни yani, yeah, сідігіміз басымыз ә, жаңағы тәсілі киім киім иә yeah, үшін киім үшінді. сосын енді қазақтың дәстүрі ғой дұрыс сонан дейді енді бақ тазарған кезде а баққа аяққа айлатаған нұр береді ол неге ол қазір аяғыңа мөр түседі кәдімгідей күйдіріп таңға түседі міне бақтың қонған менде сондай жағдай болды яғни ол қайда түседі нөр аяққа түйіт, саусаққа түседі неге түседі бір таңға түседі Өзіңді, осындай бір не болады сол бақтың аяққа қонғаны ол кезде аяғың сен жермен жалғанады жердің төменгі чакраларымен жалғанады да жер рухынан қуат аласың сосын жер мына жүрегіңі жері соғысы жерменен туған жеріңмен неғылады сенде сенде отаншылдық өмір неге деген осы жерге деген қадір осындайлардың бәрі не ғылады осылардың бәрін істеу үшін біз ана жерді қадірлеміз жерге түкіруге болмайды да жерге түрегеліп тұрып дәрет сындыруға болмайды жаыжер жерді қадірлеу керек мінекей қадір әуел қадірден басталады да сонда ғана сен басқан әрбір қадамыңды өзі қадірлеу керек жердің үстінде басып жүрген сонда ғана бақ аяққа қонады сонан кейін дейді енді сен аяғыңа бақ қонды ма ол нұр аяқтан сен соны құрандай айтды табандарыңнан деген мысалы зираттаудың өзі біз жер анадан біз таза қуатты ала бастаймыз сөйтеміз де ол денеміздегі жағады сөйте сүйте төме бүкіл сары суларың, біздегі ана мочевый сілдіктеріміздің бәрі аяқтан шығады айналып келгенде тәнге сіңіп кеткен ол не сосын бүйрегіміз де дұрыс бастайды бүйрегімізден бүйректің анау нелері кете бастайды бүйрек деген ол неге мына қаталдық туысқандық мейірімсіздік мына осылардың бәрі біз соны меңгерген кезде туысқанға жаңа айтты ауылға барып келдім ғой сол қадірлеу туған туған туысқанына қадірлеу Қадырдығ... бақыттың өзім ойымды айтайын иә бақыт неке некен өзім ұққаным <соцғандық> бақыт менің ойымша қарым қатынас <сос> ені дұрыс қой енді өзімен жаңағы гармонияда енді ғой бәрі соны бірақ қарым қатынас мен қарым қатынас мен қарым қатынас дұрыс болур енді кешіресіз аға қарым қатынас дұрыс болу үшін адам кешірімді болу керек деп ойлаймын ал кешірімді болу үшін адамда ақылы сана сезімі дұрыс енді дұрыс енді бұл сенің жалпы тұрғанда мысалы сенің атың мысалы ай болады бірақ сен енді аяғың аяғыңың атына бөлеп қоймаймыз сенің атың мынау аяғың мынау қолың анау басың бәрінің аты бар да бірақ олардың бәрін біз енді олардың бәрін біз жеке жеке айтамыз ғой айболат десе соның ішіне кіріп кетеді сосындай сияқты сен соны айболатты айтып тұрсың да ана не бірақ оның ішіндегі өзінің мүшелері бар ғой аяқ қол мен соны айтып отырмын айырмашылығы сол содан ана сол мейірімсізік қазір бүйрек ауру бүкілдердің бәрі мейірімсіздіктен пайда болады мына шариғатты меңгермегеннен пайда болады сосын кекшілік иә кекшіліктен киімге иә енді ана дұрыс болса адамның ақылы піседі ақыл болғанда жоқ ақыл піспейді оны ақыл дегенді біз бі біз ой дұрыс ойай айламыз. ана жаман ойларды шектейміз мына мына тырыстан келетін жаман ойлар яғни біз енді кешірімді бола аламыз Ғойләне аламыз. Ғойләне аламыз. Керікті, жеме, бәр, біз ойлана аламыз ойланамыз біз кешірімді болып кете алмаймыз ондан біз ол үшін мына тазалықты сақтауымыз керек та арам ас жемеу осының бәрі соны кете береді біз кешірімділікті біз қазір біліммен береміз ол біліммен келмейді ол ол тазалықпен келеді да бірте бірте құдай нұр береді сол кезде жүрек тазарған сайын ұғымдылық пайда болады да бастапқы анау ұғыну қасиет өйткені түсініп тұрасың ана адамның ақылы төмен биікке шы оған қалай жаңағыи содан ренжуге сонан енді белге бақ қонады сенің бүйрегіңнің тазалығы қуығыңың тазалығы осы ана жина жасамауың керек осы сол тағдырың та осылардың бәрі өшірілу керек бұл дған үлкен бір не ғой философия бұның амал осының бәрі амал бұнда тұрған белің тазарса не істеді енді сенің белің қуатың потенция дейді еркек болсаң еркекті қуатың әйел болсаң әйелді қуатың артады да сонымен бірге Белде сенің белдегі сенің тағдырың тазарады бұл чип тұр бүкіл ата тегің міне тектілік он оны тазартамыз енді мен жазып жатырмын ол ұзақ әңгіме тазар әуелі аяқ тазарту керек келе жатырмыз енді сөйтіп бақ сен қондыма, сенің беліңе қонды ма сенің ұрығың дұрысталады сен өмірге қасиетті ұрпақ әкелуге сен қабілетті боласың міне Құрға. сен өмірге тек ұрпаққа кел боласың потенцияң өзгереді сен сондай сондай енді мұнда көп нәрсе бар мен енді оның бәрін жазып қойып жатырмын жаңағы ол қажырлықпен байланысты әйелде әйелде мысалы ол жанмен байланысты еркекте қажырлықпен рухпен байланысты осындай осындай амалдар бар